Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин амма баъд. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі мұсылман бауырлар. Алла субхана ва тааля қасиетті кітабымыз Құранда Тәубе сүресі 36-шы аятында айтады. Алла Тағала 12 айды жаратты. Соның ішіндегі төртеуін Алла Тағала ардақтап харам айлар қылды. Ол айлар баршамызға белгілі, яғни Режеп айы және Зүлқағда, Зүлхиджа, Мұхаррам айы. Алла Тағала айтады, яғни осы айларда харам күнәлерден сақтаныңдар. Яғни осы қасиетті төрт айда өз-өздеріңе зұлымдық жасамаңдар. Бұл ай Алланың алдында өте бір қасиетті ай. Кейде енді пенде болғаннан кейін арамызда реніш жатады, соттасып атады, масқа болып жатады, дар соғыс қылуға болмайды. Бұл айларды мүмкінше тоқтату керек. Біздің мұсылманның қасиетті айы келді. Осы айдан кейін біз келісі сөздер жасайық десе, сондай абзал дейді. Енді Хазірет Омар, радиаллаху анху, Меккеден Мәдинаға көшіп барған хиджрет уақытын, біз мұсылмандардың жыл санағы осы пайғамбарымыз, салаллаху алейхи вассалям, Меккеден Мәдинаға көшкен күннен бастап, біз жыл санақты бастайық деп. Хиджри жыл санап, содан бастау алған екен. Ал мынау Мұхаррам айы, бұл жылдың басы болсын деп, осы Хазіреті Омар, осы мұсылманша жыл санақты, мұсылманша жаңа жылдың басы осылай Мұхаррам айымен басталатын айтып кеткен екен. Және пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям сол Мәдинаға хиджрет етіп көшіп барған кезде, сол жерде біраз яхудилер тұрады екен. Солар Ашура күнінде ораза ұстайды екен. Себебі біз осы жаңағы Мұсаның адамдары жаңағы Перғауынның зұлымдығынан құтқарған күн, сол үшін біз Алла Тағалаға шүкір етіп ораза ұстаймыз деген естейді. Яғни біз, яғни Мұса пайғамбар сендерден де бізге жақын, біз де ол күні ораза ұстаймыз деп пайғамбарымыз сол Ашура күні ораза ұстаған екен. Енді қараңыз, Рамазан айында ораза ұстау парыз болғанға дейін Алла Тағала Құранда Рамазан айында ораза ұстаңдар деген жаңағы әмір Құрандағы бұйрық түскенше мұсылмандар осы күнде ораза ұстап жүрген екен. Кейін осы ораза, яғни біздің Рамазан айында ораза ұстауымыз парыз болғаннан кейін пайғамбарымыз, яғни хадисінде Айша анамыз рауат жасайды, пайғамбар сасам айтты дейді, яғни Ашура күні ораза ұстаңыздар, бірақ кім ораза ұстамаса Ашура күні, ол адам күнәһар болмайды. Яғни ұстасаңыз сауап аласыз, ұстамасаңыз күнәһар болмайсыз деп адамның еркіне қалдырды. Яғни Мұхаррам айының сол 10-шы күні ораза ұстау, яғни сүннет. Ұстасаңыз өзіңізге жақсы, ұстамасаңыз, яғни сіз күнәһар болмайды екенсіз. Яғни бұл жаңа білесіздер, адам ата жеме деген жемісті жеп қойып, жәннатта жүрген жерінен жерге түсті қуылып. Сонда қасиетті Меккенің мына маңайында үлкен Арафа деген жазық бар, алаң, Арафа тауы. Сол жерде дейді ғалымдар, адам атамыз Алла Тағалаға жылап тәубе жасаған екен. Сол кісінің тәубесі қабыл болған күн осы Мұхаррам айының жаңағы 10-шы күні, яғни Ашура күні болған екен. Және Ибрахим пайғамбарды Намрут деген залым патша неге тастайды ғой, отқа. Сонда ол кісі сол оттан аман есен күймей, Құдайдың құдіретімен жанбай, тек қана қолындағы жаңағы байлаған арқан жіптер ғана күйіп кетіп жанып кетеді, қалған еш жер жанбай, оттан аман шыққан күн екен. Қараңыз, сол үшін бұл күн қасиетті. Және білесіздер, Жақып дейді біздің қазақта, Яқуб пайғамбар өзінің баласы Юсуф алейхиссаламды жоғалтып алып, кейін сол Жүсіп пайғамбарды екеуі жолыққан күн екен. Мұса пайғамбар сол жаңағы Перғауының зұлымдығынан
құтылған күн деп осындай қасиетті нәрселер болған екен. Енді құрметті қадірлі жамағат, яғни бұл бүгінгі уағызымыз қасиетті Мұхаррам айы кірген кезде Ашура күні мұсылман адам ораза ұстаса сауап болатынын білу керек. Екінші, қасиетті Алла Тағала Құранда айтады, 12 ай жараттым, соның төртеуі қасиетті деп. Сол қасиетті айларды біліп, сол қасиетті айларда қасиеттілігімізді арттыратын салихалы сауаптамал көп жасайық. Ва ахиру дауана, ва алхамдулиллахи роббиль аламин. Амин. Аллаху акбар.